Лондонда қазақстандық студенттер мен британдық жоғары оқу орындарының түлектері арасында инновациялық жобалар сайысы өтті. Болашақты қолда деп аталатын сайысты қазақстандық студенттердің халықаралық альянсы ұйымдастырған. Бұл Экспо 2017 көрмесін таныстыру үшін өткен шаралардың бірі болды. Сайысқа ұсынылған жұмыстарды жетекші халықаралық және британдық компаниялар мен университеттердің мамандары бағалаған. Ең үздік жобалар сыйақыға ие болды. Жеңімпаздар арасынан Брюнель университетінен Бауыржан Дулин, Дублиннен Мұхтар Қошқарбаев пен Манчестер университетінен Әлихан Нұрахмет көрінді. Олардың жобалары сарқылмайтын қуат көздерімен тікелей байланысты. Шотландияның жетекші университетін бітірген Жәнібек Байдулланың еңбегі де жоғары бағаға ие болды. Оның пікірінше, қазір Қазақстанда дәстүрлі отынды пайдаланып жүрген кәсіпорындардың жұмысын оңтайландыру қажет. Сол себептен Жәнібек өз еңбегін көмір электр стансаларының қалдықтарын коммерциализацияға арнаған. Осындай сайыстар оқуын жаңа бітірген жас мамандар мен ғалымдарға өздерін көрсету үшін өте пайдалы. Бәлкім жұмыс берушілерді тауып қалар, сондай ақ сарапшылар жағынан сауатты сын естейді. Жобалары керемет. Техникалық білімі мен экономикалық заңдарды және мемлекеттік реттеуді дұрыс үйлестіре білген. Сайысқа ұсынылған инновациялардың жоғары деңгейіне қайран қалдым. Қазақстан екпінді дамып келе жатқан мемлекет. Осындай жобалар елдің гүлденіп, халықаралық сахнада танылуына тың серпін береді деп ойлаймын.